әңгіме айтпаймыз да. Бір Ақеркенің бір мисс болғаны, бір шамбайына батады, біз андай мойындадық қой деймін да, әділ. Және де ортаға айта кетейінші, сіздердің бір-біріңізге жарасымдылықтарыңызға видеодан қарап тамсанып келіп тұр да, бірақ сенің бір қорғап алатындай жерің болмай тұр да. Мен Ақтөремен точкасын кем болып шықтың. Одан кейін мүлдем сөйлеспеймін дедің. Одан кейін өзің жазған болып шықтың. Әңгімені бұрмай айтайықшы кішкене, иә? Ол кісі маған жазды. Мен сенің жазғаным соны. Менің жазғаным болса, көрсетіп бересің. Сіз онымен кездесіп жүрсіз бе? Болсын, біз жұмыс бойынша жол. Телефоннан көрсетіп. Мен күзде просто сен Әсем келгеннен бастап өтірігінің үстіне тұрсың. Мен Ақеркенің сөзі жоқ. Мүмкін Ақеркенің тарапынан да бір үйде тұрды деген, бірақ сенің осы уақытқа дейін келгеннен бастап айтқаны бір шындыққа жанасатын секілді. Бәрін айтқым келеді да, факт жоқ, фактсыз олай ауыздарыңа келгенде ауадан алып мына жаққа шығарып маған айтып берсеңіздер. Аягөз, сіз қашан көрдіңіз? Баласа ханым, мен сұрадым, жалпы былай сұрадым да. Ол бір апта бұрын ба әлде? 2 күн бұрын. 2 күн бұрын, бірақ SMS-те қай күні жазылғаны қатты мән бермедім, бірақ байқадым. Және Ақтөреге бір риза болғанымды айтайыншы. Просто жақсы көрдік, бір-бірімізді жақсы көрдік. Мен сол кезде айттым, бір-біріңізді жақсы көресіздер, неге қосылмайсыздар? Оның мінезіне мен ары ештеңе айтқан жоқ та. Просто бұл әңгіме 30 жасқа келіп дымды бітірмеген еркек дегеннен кейін барып, мына жерде еңлік сен сол таңдауыңа сен қазір өзің қатқаннан кейін бұл қыздар да сөйлеп отыр да, сондықтан да әдемі жапсаң өткен нәрсені сізде факт жоқ екен, хотя бы мен не жазғанымды айтсам мына жерде. Мен сөйлесті деген болды ғой менде. Содан кейін маған өзі жазды. Менің осындай затым сені сылтаулатып, маған жаза бермеңіз дедім. Ондай болса мен басқаша жолын қайтадан тұрды да, мен 3 күн болды, неге ұйықтай алмай жүрмін деп болды. Мен оны жай менде ол сообщениесі әлі десеңіздер ашып көрсете аламыз сізге. Ол сообщение бүгін үй жаққа өтіп кетесіз ба деген хаттар болған. Соғып кетесіз ба деген хат болған. Ол осы эфирға келіп тұрған хаттар болған ба сонда? Ондай болған жоқ. Егер мен ол хатты көрмеген болсам, сені маймыл деп сақтап қояды, негізі сурет тұр ол жерде. Тіпті мен не деп сохранить етіп қойған білмейді екенмін. 2 күн бұрын нақты айта аламын, мен болмады деп. Қандай перепискалар болғанын. Мен 2 күн бұрын көрдім деп айттым. Ол хаттың қай кезде екенін білмеймін, бірақ үй жаққа қарай ол жерде болды. Жақсы қыздар. Аягөз қайталап сұрайыншы, сіз 2 күн бұрын Ақтөремен отырғанда хат келді ма? Сол кезде әлде сізге Ақтөре бірнеше күн бұрын жазылған хатты көрсетті ма? Бір түсіретін болды. Нелерді көрсетіп атты галереядан. Давай мынаны түсірейік деген кезде мен көріп қалдым. Жазғаны скринді алған екен, соның галереясында. Қай уақытта жазылған деген сияқты? Ол кісінің айтуы бойынша өзі шақырады, бірақ мына жаққа келіп алып, мен жазады, мен шақырады. Мен мына жерде енді халықтың алдында отырмын. Нақты айтатын болсам, наоборот, ол кісі маған жазады да, сыртта басқа кісілерге басқа әңгіме айтады да, кісінің тарапынан болады. Мен осы жерге келсе де мен ол жерде қоса кетсек бола ма? Жаңа енді көрмедім деген келтірді да сен, бірақ ол оның алдындағы бұрын мен жобаға келерге 1 күн бұрын барсың ба? Сол кезде сөйлесулер болды. Енді просто жаңа қатты сіздер тыраштанып жатсыздар да. Аман жоқ. Өлгеннен кейін одан жақсы жоқ дейсің. Қатты бет шыжып жанып, тыраштанудың қажеті жоқ. Бағанағы бір жақсы бір сөз береді, соны мен қоса кетсем, просто менде де кезінде 2 қатысушы мысалы сөз салып, бірақ менен одан кейін мен келген моментта осындай почти көзіне күйік болу үшін или басқа үшін келіп жатқан дүние андай да, өткен емес деп, адамды жамандап деген сияқты. Сол нәрсеге кішкене қылжынып жатырмын да менде. Екі сол Ақтөре арқылы шықты ма, по факту оның бәрі біледі мысалы да. Осылай болды деген сияқты. Менде де кезде мен до конца кеткенге дейін мен сөз ол жайлы айтпағам негізінде ше. Өйткені мен сол кезде мен таңдадым, ол да мен таңдады. Жүрдің ба? Жамандап керек емес ол. Әлішер, мына жерде жамандап жатқан жоқпын. Маған мен сол кісілерге жауап беріп жатырмын. 30-ға келіп дым бітірмеген деген сияқты. Әңгіме болған жоқ ол жерде. Әлі мына жерде нүктесін жіберді, тағы басқасын жіберді да, мен енді ол историяны көрмегеннен кейін айттым. Жоқ енді дұрыс қой енді. Енді қойды, одан кейін мен туралы история салмасын. Осыған осы жерде Әлішер қаншама 2 негізі Әсем айтты былай ғой. Қаншама 2 жылдай Әсем жүрген екенсіңдер бір. Қаншама 2 жылдай Әсем бір-бірлеріңізге ғашық болып жақсы көрдіңдер деймін да. Және де егер де жақында нүктелерін қойса, сен неге ол адамды күтесің сол адамды? Менде ол кісі блокпен жазған сообщениемен, сообщениеде блокқа не болса да барлығын уақыт көрсетеді деп ойлаймын. Және білмеймін, ертең 2 ортада деп мен үміттенемін. Әңгімелердің барлығына сүйенсек, әлі де ішінде Ақтөренің ішінде Әсем деген адамдар бар сияқты. Бұл менің барлығын уақытқа қалдырайық. Егер де сізбен әрі қарай да жаңастаймын десе, оны да көреміз. Онда жасыру мүмкін болмайды. Сондықтан бірлеріңізге сеніп, қарым-қатынасты бастауға әзірге біз бар фактке ғана сенеміз. Орында айтып жатсыз Баласа ханым. Бірден шешімде шығармаңыз. Енді өсек ұтымды жауаптар алып деген сияқты.